Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге бұл мен, әдеттегідей, мистер Жан, достар. Иә, достар, бүгін біздер Укради брейнротты әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бірақ біз кәдімгі адамдардың серверіне кіріп, солардың базаларын тонайтын боламыз, достар. Сіздер видео бастамай жатып арнаға тіркеліп, видеоға аямай лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. Короче айтқанда, менің базам неге пустой деп отырған шығарсыздар. Мынау менің екінші аккаунтым. Қазір мен сіздерге бір құпия затты көрсететін боламын. Дайынсыздар ма? Короче айтқанда, ема, достар, каркер кар комбинациясты мен өзіме алған болатынмын. Короче, енді, достар, бұл комбинациясты мен сіздердің араларыңыздағы біреуге ойнатқым келіп отыр. Яғни айтқанда, достар, кімге деп ойлап жатқан шығарсыздар. Мен, достар, бұл комбинациясты ережемен ойнатамын, өздеріңіз білетіндей. Бар болғаны ең көп комментарий ответіне, өзіңнің ответіңе жазу және де арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып, бұл видеоны 10 досыңа жіберу. Болды, достар, шарттар орындалса, смело мен сіздерге комбинациясты аямай беретін боламын. Короче, енді мен қазір мына жаққа телефоныма керекті керекті маңызды заттарымды апарып тастадым. Мысалы, 5,5 миллион беретін, 6,5 миллион беретін дегендей брейнроттарымды апардым және ең бастысы комбинациясты да апарып қойған болатынмын. Енді, достар, менің базамда жалпы не бар? Менің базамда пока что қатты ойбай дейтіндей заттар жоқ. Мінекей, 1,9 беретін бар, 19 миллион береді екен, прикиньте. Так, одан кейін төбеде біздің Тунг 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 Сахурдың балдары, достар. Маған Тунг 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 Сахур өздерінің балдарын маған табыстап кеткен болатын. Ей, Жансерік, сен осы брейнротта көптен бері жүрсің, сол мен енді саған деген балаларым аманат деп маған тапсырып кетті, достар. Давайте смело лайк Тунг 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 Сахур үшін. Ал енді кеттік. Ал, достар, біз публический серверге кіретін боламыз. Енді қорқып тұрмын мен, базам деген тонап кететін сияқты барлығы бар ғой. Ё-моё, че-то кішкене сескеніп тұрмын, достар. Енді ничего. Так, мына жақтан телефоннан шығамыз да, публический серверге кеттік. Достар, біз кәдімгі серверге кіріп жатырмыз. Ё-моё, көптен бері кәдімгі серверге кірмегелі қай заман, достар. Так, кәдімгі серверде енді, ё-моё, жестко жестко адамдар бар деген ойдамын. Біз енді тонай ма, тонамай ма, бәрібір мен өзім құтыла алмай жүрмін бұл базадан уже деген, құтыла алмай кеткенсің ғой, ё-моё, достар. Так, мына жаққа мынандай керек керек заттарымызды алып алайық. Хоп, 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 е, хоп. Короче айтқанда, хопа деп ана жаққа тығылып аламыз да. 3 секунд қалыпты, достар, ойлаңдаршы, 3 секунд. Біздің базамызды ойбай дейтіндей етіп көріп жатқан шығар да мыналар. Так, біз мыналарда не бар жалпы, достар? Ё-моё, че-то бір әдемі заттар жоқ сияқты ғой. Е, мына арада мынандай зат көріп тұрмын мен, брейнрот көріп тұрмын. Хоп, хоп, хоп деп мына жақта секіреміз. Ойбу, достар, біздің самый нейді біреу тонапты ғой, ұялмай ма? Так, жақсы. Так, 10 секунд қалыпты. Мына жақта хоп деп басамыз, тракторитосын аламыз және бізде 3 секундтан кейін оның базасы ашылады бізде. Хоп, ойбай, ойбай, қай жаққа, қай жаққа, қай жаққа кеттім мен? Йо, достар, шайдым ғой мен, блин. Енді респаун баса салайық. Енді кішкене шайып кеттім, достар, кешірім сұраймын. Бұны мен деген кәдімгі полный ашылады деп отырмын ғой. О, тупой басым ай. Так, бауырым, кетші бар, жыма тиіп тұрсың че-то. Ой, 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 шіріктер, менен ұрлайын дейді мыналарың. Ой, ұрласыңдар, ұрлай беріңдер, давайте, давайте, отказ жоқ менде. Так, короче айтқанда, біз базадан, бір базадан тонауымыз керек қой. Біздің негізгі мақсатымыз ол нуб бола ма, ол бот бола ма, маңызды емес бізге. Так, мына жақта мынау да арам, ё-моё. Так, иә деп жазып жіберейік. Иә, видео ғой, видео, иә деп жазып жібереміз. Короче айтқанда, так, менің базам сияқты ғой мына жақта деген, ё, ең мықтысы. Так, сондықтан да қазір біз басқа базаға ауысатын боламыз. Мынаны ойнатып жібереміз. Хоп, хоп, ойнатып жібереміз да, басқа серверге кіретін боламыз. Достар, мен қайтадан играть дегенді бастым. Енді жаңағы серверге қайтадан тастамаса. О, новый сервер. Вот, а, жоқ, мынау новый емес, мынау бар сияқты еді ғой да. Көреміз енді, достар, қалай болатынын. Жалпы мынандай бомба дегендерді алып алайық. Қазір деген біздің базамыз ашылып қалса тағы деген, ё-моё, қазір деген бізді деген ұрлап кетеді, достар. Барлығы жабайы, білесіздер, өздеріңіз білесіздер. Енді барлығы жабайы ғой бізге түскен адамдардың. Так, енді не, өзіміз де жабайымыз ғой енді. Хоп, мына жаққа деген сразу көрінбейтін болып кетейік. Оп, о, так, хоп, мә, ей, саған, мә, ей. Так, лост тунг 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 ұрлап кетіпті біреу. Так, қай жақта ол? Қай жақта, қай жақта, қай жақта? Сол қызық болып тұр. А, мына жақта. Ой, шыға алмай қалыпты ғой да, или шыққан ба? О, оп. Хоп, мә, ұрып тастағансың ғой. Так, Лос Типи Такос дейді. Мен тако бар ма еді не, достар? Или қалай? Так, так, мына туң сахурларым орнында тұр, жақсы. Мына жаққа деген қарайықшы, мыналардың базаларында не бар жалпы? Так, мыналар, мына базасында, ту, достар, ештеңе жоқ қой, ё-моё. Так, мына базасында нормально бар екен да. Так, онда, так, Коко Фантаус алып жатыр. Ай, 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 бауырым. Хоп, мә деп ысырып жібереміз, короче. Мә, короче, ысырып жібереміз. Ешқайсысын алдырмауымыз керек қой. Мә. Мә, короче. Мә, короче. Ешқайсысын, достар, алдырмай емес, қараңыздар, нуб қой мыналарың деген. Ё-моё, слишком нуб қой мыналарың. Так, чё там? Чё там? Любойын керек шеш. Хоп. Мә, типа ысырып тұрсың ғой да. Түсіндік, понятно. Хоп. Типа, типа, да. Хоп, деп мына жаққа ысырып жібереміз, ақ көрмейтін боламыз, достар. Хоп, мә. Йо, достар, қараңыздаршы. Так, мына жаққа деген бар ғой, мен орын ауыстырып жіберсем болады ғой анаумен. Хоп, мә, болды. Ойбай, мен қасымда жүрген ғой мынау да. Мә. Мә. Хоп. Кеттік, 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 толпа, толпа, достар. Хоп, мә. У, достар, анау да ұшып кетті да. Блин, анау да ұшып кетті. Мә, қатырып тастағансың ғой, ё-моё. Так, берге, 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 қайсысы, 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 толпа, толпа. Ё-моё. Әлі қоймайды ғой мынау деген, ё, не деген адам мынау? Әлі қоймайды ғой. Блин, русская. Мә, болды, достар, бізде деген базамызға ешкім тонай алмайды енді. Так, мыналар базамда жүр ғой, ё-моё, база әтәт қыламын ғой мен сендерді деген, бауырларым. Ё-моё, ұрлайсыңдар ма? Да, пожалуйста, ұрлаңдар. Мен мына жақта күтіп тұра беремін сендерді деген. Ештеңе істей алмайсыңдар маған. Так, мына жаққа қазір деген зат қойып аламын мен деген арқайын, короче, қазір қараңдар, столин дейді ғой. Хоп деп мына жаққа қатырып тастаймыз. Ой, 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 қатырмай қалды. Ой, ой, кешір, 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 балам. Ішімдегі тәуірім. Короче, мына жақта 10 секунд қалыпты бізде. 10 секундта қазір біз не істей аламыз? Қазір біз мына жақта 4 секундта уже сразу деген жетсеміз деген ойдамын. Хоп, мә, хоп деп мына жақтан түсеміз енді. Келесі мә дейміз. Хоп, сосын кім бар бізде? Мына жақта деген, если что. Хоп, қарап жүрейік. Ойбой, ешкім ұрлай алмаған ғой біздің базадан. Не мынау? О, шіріктер ай. Біздің базадан ешкім ештеңе ұрлай алмаған екен. Бірақ біз кімнің базасынан ұрлауға болады? О, мынаның базасы негізі ашық тұр бар ғой. Мынаның базасынан, так, мынандай затты алып кетейін ба? Блин, достар, там керек емес затты алып бара жатырмын. Алып бара жатырмын. Негізі, хоп, мына жаққа тұрып алайық. Йо, анау деген еріп жетіп жатыр ғой примерно. Хоп, мына жаққа тұрып аламыз. Мә, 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 мә. Хоп, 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 хоп. О, шірк, анау ана жаққа ұшырып жібергенсің ғой. У, жоқ, достар. Ей, бауырларым, не істеп жүрсіңдер? Мына қараңдар, достар, біздің базада деген толып жүр ғой мыналар деген, блин. Так, негізі нормальный база жоқ па бізде? Нормальный база бір болу керек еді ғой. Так, билет жүреміз, мыналардың бәрін билет жүреміз да, шығып кетеміз. О, ну биди пицца не дейді? Қожық қой, еще базасын жауа алмай, ё-моё. Так, бір база жоқ па, достар? Ё-моё, бізде бәрі деген, бізден басқасының бәрі ботский сияқты да. Так, мына екен еңіретіп алып кетейін ба? Искон кім? Искон кім? Еңіретіп алып кетейікші, кеттік, ё-моё. Кеттік, достар, ұрлаймыз, ұрлаймыз, ё-моё, достар. Блин, Искон өзі бірақ брейнрот ұрлық, оның өзінде қатырып ұрлап кеттік қой. Ё-моё. Так, Фрико Камелоны ұрладық. Кезінде деген бұл брейнрот бізге деген жестко болып көрінетін еді. Так, мына базасында ештеңе жоқ екен. Так, мына базасын тастап кетейін ба? Блин, мына базасын тонайтын да ештеңе жоқ қой. Так, біздің базада көз салып жүргендер бар ма? Біздің базада деген көз салып жүргендер бар, бар екен ба? Көрейік қане. Так, ей, бауырым, ішімдегі тәуір, не істеп жүрсің? Мен Лострал Лирик досымды алып, мә, мыналарға комбинациясты қойып берсем, не болады екен, достар, қараңыздаршы. Так, мына жаққа мынандай қойып жібердік. Хоп, қазір мен деген мынаумен ұрсам деген ұшып кетесің ғой, бауырым, сен. Не құтырып тұрсың, а? Әтет қылып жүрейін ба? Мә, ұшырып жіберем, ей, бала, ойнама сен ағаңмен. Хоп, деп қатырып тастаймыз. Ей, блин, достар. Так, Лос Бамбинатионсты ұрлап кетіпті. Нормально, нормально, достар. Так, нормально болады. Бәрібір, достар, ё-моё. Чо көңіл күй түсірмейміз. 72 92-ге бізде садақа деп қоямыз ғой, короче. Так, енді тұра берсін. Нормально, нормально, достар, қараңыздаршы. Так, хоп. Мә деп мешать етпейміз бе, да? А, жоқ, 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 анау деген кәдімгі қойып алыпты, өзінің орнына бар ғой. Так, онда қазір біз қайтадан тонайтын боламыз одан. Так, мына жаққа квантовый ковер клоунды шығарып қояйық былай. Так, мынаның базасынан затты аламыз ба или қалай болады екен? Хоп, алайық. Если что, шығып жатса, достар, смело ғой. Так, мына жақта анау келуі керек, осы кезде келуі керек. Мына жаққа тұрып алуым керек, достар. Ё-моё, қазір ана жақта сразу шығу керек қой бізге. Так, анау жүр, анау жүр, анау жүр, анау жүр. Қараңдар, анау күтіп тұр, күтіп тұр, күтіп тұр, бізді күтіп тұр. Бірден күтіп тұр, достар, ойлаңдаршы, бірден күтіп тұр бізді. Так, 60 секундтық қандай ататын қойыпты. Ё, блин, достар, қараңыздаршы, 60 секундтық ататын қойған. Так, 6 секунд, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Кетті, достар, ё-моё, достар, блин, хоп, айбай, достар, базасын жауып тастады бізде. Ну, нормально, енді мен базамнан ұрлай береді екен да мыналарың деген. Көті оқ, мәш. Ё-моё, жынды екен ғой, ё, достар, қараңыздаршы, біздің базаны ұрлап алып кете береді екен да, біз деген лоқ болып қаламыз осында. Так, мына жаққа тұрып алайықшы біз деген, ё-моё, жоқ, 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 біз деген мына сыртқа тұрып алайық. Так, бізде базада біздің затымызды ұрлаған адамды қазір ататып боламыз. Мына жақта мен базама, прикиньте, көз салып жатқандар деген кәдімгідей көп, достар. Так, деп қатырып кетеміз. Ау, жоқ, қатпады, вроде қатпады. Так, онда, онда, онда қазір бүйтеміз, короче. Хоп, мә, короче. Ой, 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 ұшып кеттік, достар. Ё-моё, ұшып кеткен болатынбыз. Так, мына жақта деген. Хоп. Мә, короче, хоп. Блин, достар, лостралы тобымызды ұрлап кетті. Блин, еще ана жасыл ғой. Блин. Ешкім сонда мешать етпей ма, достар? Базар жоғы. Так, хоп, мына қатырып тастаймыз. Мә. О, мына ұра алмай жүрміз ғой, достар, біз деген. Так, аналарды күтеміз. О, базадан кәдімгідей заттарды алып жатыр, достар. Ойлаңдаршы. Так, мына жаққа охранник қойып алайықшы. Хоп. Так, мә деп ұрамыз, короче. Хоп. Ой, достар, ой, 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 бізде деген әдемісінен тонау кетіп бара жатыр. Мынау екіншісін ұрлап кетті ма уже? Базар жоқ, базар жоқ, балдарың өсіп қалған, достар. Так, хоп деп мына жақта істеп тастаймыз. Ё-моё, жеге мен базамнан ұрлап кеткендес. Короче, бүйтейікші, мына адамдарға, той сервердегі адамдарға жақсылық жасайық. Короче, достар, мен бұларға, мен өзім жалпы сервердегі адамдарға друзья тастап, друзья тастадым. И мінекей, барлығын друзья қабылдап жатырмын, мінекей. И енді барлығы мен базамнан заттарды алатын болады. Қараңыздаршы, достар, болды, мінекей, мінекей, ала берсін, ала берсін барлығын. Короче, мен базамды тонайтын болады, достар. Ё-моё, мен вообще-то мыналарға жақсылық жасап жатырмын. Так, түсінеді деген ойдамын. Хоп, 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 хоп. Ала берің, ала берің, ала беріңдер, жігіттер, ала беріңдер. Хоп, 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 ала беріңдер. Короче, любойын ала берсеңдер болады. Мен сендерге барлығын тегін беремін. Ё-моё, мынаулар так, 72, 92 алып жатыр. Ала бер, ала бер, бро, ала бер, ала бер. Ой, мынау деген ұрып жатыр ғой, блин. Так, ла кукарача ма? Ла кукарача бізде 6,5 миллиондық тұр ғой ана жақта деген. Ойлаңдаршы, достар, кәдімгі шынайы адамдарға базамдағы брейнроттарды тегін таратып жатырмын, достар. Так, енді ей, ала беріңші, арттан айналдыңдар де, шет жақтан айналдыңдар, не, маған без разница негізі бар ғой. Так, мыналар не істеп жүр, ё-моё. Так, қараңыздаршы, достар, ала берсейші, ё-моё. Так, мына қыз ба, мынау қыз ба, ұл ма? Так, жақсы, алды, ал, спасибо дейді. Так, болды, окей, окей деп жазып жібереміз, спасибо дегенге. Вот, достар, барлығына таратып шықтық. И, достар, осымен біздің видеомыз өз соңына жеткен болатын. Әрине, бұл видео кейбіреулеріне қызық болды деген ойдамын, достар. Енді, достар, біздің келесі ивент жақында алтыншы күннен жетінші күнге қарағанда түнгі 12-де болады. И сол кезінде мен өзіме қайтадан төрт подписчигімді алып, базамды ойнатып жібергім келіп отыр. Яғни базамды ойнатқанда қалай болады екен? Жалпы сол ивенттен кейін базамды ойнатқым келіп отыр. Енді біз базада әлі ештеңе жоқ қой. Сол ивентте заттарды жинап-жинап алып, мен төрт адамға базам, төрт адамның біреуіне немесе одан да көп адамдардың біреуіне базамды беретін боламын. Достар, ол үшін дәл жаңағыдай шарттарды орындап тастаймыз. Активный, өзін активный көрсеткен 4 подписчигімді друзьяға қабылдап, қалған жетіскен подписчиктермен кіріп бірге соларды барлығын, короче айтқанда, базамды біреулеріне беретін боламын. Көп шығып кеткен сияқтымыз. Видеоға арнаға тіркеліп, видеоға лайктарыңызды басып кетіңіздер. Үшінші арна мен екінші арнамаға тіркелмеген болсаңыздар, достар, өтініш, давайте сол екі арнаға да тіркеліп кетейік. Достар, сіздерден жалко емес шығар негізі подписаться деген кнопка. Ал енді пока, пока, чао, келесі видеоларда көріскенше.